Selamünaleyküm başlar. Aleyküm. Minister abi. Eğer bizden ne bilmiyor da osu rejim kuvalı değil de muhtarsız geldiniz. Bizi bərin osu da bərin alıp koyduk da. İyi siz kalacaksa biz Rusya men gazı imana Putin'in aytkanı men jürüp atırpız oy mes pa? A biz Kim? Na olan odan kimda Tokayev pa? ya. Ya Putin men birge jür. Ya. Ya. A kalacaksa biz sizge gelgenden keyin onun aytkanı men jürmeymiz o soy mes pa? Biz tәуелсіз мемлекетпіз ба, тәуелсіз Ya. мемлекетпіз? Ya. Тәуелсіз болғанда біз қалай жүреміз? Біз қалай ойлаймыз, солай жүреміз. Ya. Путин жаңа өзінің О ресей биде жағында получается. Получается, мен сұрағым, получается, біз оның айтқанымен жүрмейміз, өйткені жүре алмаймыз. Біз тәуелсізбіз ғой, знаете, солай емес па? иә, Қытай Ол... жаңа Степин сізге бірнеке айтса, сіз не дейсіз оған Қытайға? Біздің жаңа Қытайларға астымызда жат десе жатасыз ба? Сонда Қытайдан қорқып Жоқ, сол жеріңізді кезде... бердіңіз ба? Сұрақ, мен сұрағымды қойып жатырмын, айтыңызшы, осы Путин Мен жаңа сұрақ қойдым жарайды десіз, мысалы енді. енді айтыңызшы, осы қазір Қытай біздің жаңа 50 миллион гектар жер берді десе, береміз ба? Жоқ ол Бермейміз. мәселе береміз емес. Бізде де тура сондай олар уже давление күшейіп соғыс болып кетпей ба мен соны сұрайын деп соны білейін деп тұр Тұра қалай болады. тұрыңыз, мен сізге сондай сұрағымды қойғанда өзің жауабын табасыз. Мысалы жаңа Қытайлар бізге айтады, жарты Қазақстанды бізге беріңдер десек, береміз бе? Ол естественно берілмейтін нәрсе ғой. Берілмейтін нәрсе жоқ, сұрап жатырмын ғой. Береміз бе, бермейміз бе? Бермейміз, конечно. Бермейміз. Енді біз тәуелсіз мемлекет деп ешкімге ештеңке бермейміз. Өзіміз шешеміз. Солай ма? Дұрыс па? Солай, иә. Енді Қытай жағын түсіндік. Енді жаңа Путин айтса, Қазақстан мен аяғым астына жатыңдар деп жатамыз ба? Соғысу керек болды, солай емес па? Жоқ, бізбен соғысамыз десе, Қытай болса, Ресей болса да біз айтамыз, біз тәуелсіз мемлекетпіз. Сен Иә. жаңа өзің Ресейің бар, өзің Қытайың бар. Қазақтарға айтып жатыр ғой мына қазір 100 мың гектар арендаға Қытай жерді сұрап жатыр. Бермейміз деп шығып жатыр ғой. Енді бізге Қытай соғысам десе не дейді қазақтар? Жарайды, соғысамыз дейді. Солай ма? Солай. Онда біз тәуелсіз мемлекет болмаймыз. Енді өзіңіз сұрағыңызға өзіңіз жауап беріп жатырсыз. Ертең Путин бізбен бірге жұмыс істе, жаңа Украинамен соғысқа бар дегенде біз оларға айтамыз, біз тәуелсіз мемлекетпіз. Сен Ya. бізге ешқандай бұйрық бере алмайсың. Дұрыс Ya. па? Біз тәуелсіз Ya. мемлекет болсақ. Болды. Өзіңіз жаңа сұрақ қойдыңыз, жауабын алдыңыз. Мен сізге мен реально сұрағым жаңағындай давление уже күшейіп кетпей ма деймін да соғыс болып кетіп например Күшейсін да жарайды. тура Украинадағы Кейбірсіз. сияқты болып кетпей ма? Мына біздің қазақтардың жерімізді қалай жинап алдық өзіңіз? Өзіңіз айтыңызшы. Біз осылай Сізден соғысып, өзімізді жерімізді жинап алдық қой. Ешкімнен қорықпай. Неге біз қазір Путиннен қорқамыз, Қытайдан қорқамыз? Жоқ оны Неге? біз жинап алған жоқпыз біздің ата бабамыз Енді жинап алды ғой оны не солай енді бәрін таратайық онда біз жинамадық деп. жоқ Қытайға берейік. Енді өзіңіз айтып жатырсыз, о басқаларды біз оны жинаған жоқпыз. Жинамасақ таратамыз ба? Жоқ, таратпаймыз. жоқ таратпаймыз бірақ айтып тұрмын ғой жаңағындай біз уже как то былай ерегескен сияқты болып егер оның айтқанымен жүрмейді да например да Жаңа ол Қытай өзіміздің жаңа сүйтіміз өзіңіз десек менің сол кезде сұрағыңыз давление күшейіп кетпей ма деймін қалай болады ол кезде соғыс күшейсе болып күшейе кете ма берсін. Күшейе берсін. Қытай да бізге ол давление басады. Біз де тұра қарап отырамыз ғой. Россия Не? значит Қытай да соғысу керек қысады. болды солай емес па Олар бізбен соғыспайды. Біз олай тұрып алсақ қорықпайды. Ол жаңа Украинамен соғысып жатыр, бізбен соғысып жатыр. Не әлемнің бәріне соғысады ма? Оның күші жетпейді. Тәуелсіз мемлекет болсақ, өздеріміз шешіміз болу керек. Путинге қарамай, Қытайға қарамай. Сіз одан қорқып, жаңа давление болады деп солай сөздер айтқанда, ертең бізге Қытай қысым жасайды, давление болады. Айтады, жаңа 50 миллион гектар беріңдер деп. Мүмкін ба ондай? Мүмкін. Неге бізде жаңа давление жасайды деп оның мүмкіндігі болып жатыр? Ана Қытай олай істемейді дейді. Неге істемейді? Істейді. Оның бір заманда ондай болды ғой. Жоңғарда келді. Бәрі бізді қудалады ғой. Қазір де солай болады. Біз қорқып жүрсек, күресеміз деп айтқанда ешкім бізге тиіспейді. Күшті ел болуымыз керек. Әйтпесе осы Бірінші. ел емес қой біз. Не деген ел? Құл. Дұрыс па?
Мен, конечно, мен ол негізінен бәрімен келісіп тұрмын, бәрімен негізі мен ойлағаным, негізі екеуміздің арасы негізі қолдаймын да, бірақ мен сол бір сұрақ, сол тек қана сол Украинаның жағдайы бізде қайталанбай ма деген не ғой. Қорқпаймыз. Біз тәуелсіз халық десеміз, Қазақстан тәуелсіз десек, ешкімнен қорқпай, сондай позиция ұстау керек. Әйтпесе ертең Қытай келеді тартып алады, қасымызда басқа елдер бар келіп тартып алады. Содай қорқақ қалып болып жүрсек, бізде ештеңке қалмайды. Жерімізді бәрі кетеді. Болды, болды. Дұрыс па? Сұрағым сол, мен түсінікті. Рахмет, сау жақсы, болыңдар. рахмет.